Бір топ қазақстандық математик мемлекеттік сыйлыққа ұсынылған еңбекті плагиат деп айыптауда. Мемлекеттік сыйлықты тағайындайтын комиссияға мүше болып табылатын бұл адамдар Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғали Камал Мұтановтың методикалық еңбегінің аттай 39 парағы Ресей ғылымдарының ғылыми жұмысынан алынғанын айтады. Оларының қорытындысын білім және ғылым министрлігінің жанынан құрылған арнайы комиссия растаған. Особенно 2009 жылы, мысалы, не бар, статья бар, вестник Восточно-Казахстанского государственного университета шығарған статьясы Мұтановтың. Сонды қарасам, өзі страницы 5 ақ парақ, соның ішінде 3 жарым парақ, ол ұялмай, осы IT-специалист деген журналдан көшірген. 80 жылдық тарихы бар ұлттық университеттің ректоры осыдан соң әлеуметтік желінің жұлдызына айналды. Демотиваторлар мен интернет мемдер Мұтановты ректорлықтан кетуге шақырды. Ғалым Қайыр Мұтановтың өзімен байланысуға мүмкіндік болмады. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің баспасөз қызметі бұл мәселеге әзірге түсініктеме бермейді. Біз ешнәрсе айта алмаймыз, ол кісі қазір жоқ. Ғалым Қайыр Мұтановты 2010 жылдың күзінде президент Назарбаевтың өзі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне бас шығып тағайындаған еді. Ал билік партиясы плагиат деп айыпталған белгілі мүшесіне қатысты пікір білдіруге дайын емес. Министрліктің заключениесі бар. Өздері ресми шешім қабылдайды. Содан кейін барып көреміз ғой мәселені. Таза кәсіптік мәселе жөнінде болып тұр ғой қазір оның. Қоғамдық партиялық көзқарас жөнінде емес оның мәселе. Қазір ол кәсіптік маман ретінде, ғалым ретіндегі мәселесі қаралып жатыр. Академик Асқар Жұмаділдаев профессор Мұтановты ең алдымен техника ғылымдарының беделді докторы ретінде біледі. Мемлекеттік сыйлыққа ұсынылған еңбектердің тазалығын тексеру қажет болса, мұнымен шектеліп қалмауға кеңес береді. Ал жаңа плагиат мәселесіне келсеңіз, әсер қоғамдық ғылымда ол барлығында да бар. Егер сіз мысалы осы Мұтановты алып тастаймын десеңіз, мысалы, онда біздің Қазақстан үкіметі біз үкіметсіз қалуымыз мүмкін. Өйткені мәселесі мына қоғамдық ғылымда, әсіресе мына чиновниктердің арасында әкімдер, министрлер, чиновниктер егер оны тексере бастасаң осындай қылып, Мұтановты тексергендей қылып, онда плагиаттың көкесін көресіз. Мемлекеттік сыйлықты тағайындау комиссиясының мүшелерімен плагиат деп танылған еңбекті аластау аздық етеді. Енді олар Мұтановты қызметтен алуды талап етіп отыр. Математика ғылымын материалдық жағдайын жақсартуға пайдаланушылардан осылай тазартамыз дейді.